Ол маған да қызық негізі. Ертаев Сырым қаншалықты бай? Ашып көрсет десеңіз, көрсет. Ондай сымбат жоқ. Ассалаумағалейкум, қыздар мен жігіттер, қалайсыздар, аман есен? Міне, бүгін де бір обзормен үлкен ағаның қорасына келдік, Сырым ағаның. Қазіргі нақты уақытта 20 мың бас ұстап отқан қорасы, болашақта 50 мың бас бір уақытта бордақыда ұстайтын откорм базасы. Осындай адамдардың істеген тірлігіне қарап, біз де мотивация аламыз ғой. Бір бірімізге мотивация беріп жүрейік, бірге болайық, бай қуатты болайық, жігіттер. Қара енді, қазақ баба бізге не айтты? Сегіз арық сиырың болғанша, семіз бір сиырың болсын деген сөз. Ол қалай? Сегіз нашар беспородный сиырың болғанша, породный сен бір сиырың болсын дейді да. Одан кейін малды бақпағаның дейді, малға қарамаған, малды бақпаған, келген бақты, берекені қаққаның дейді да. Қазақ айтқан. Соны қолданбаймыз да. Соны қазақ бәрін жақсы айтып қойған сөздер, бұрынғы ата бабамыз сөздер, мақалдар да. А біз оны қолданбаймыз, соны түсінбеймін. Когда мы понимаем, Австралияға барған кезде австралийцтің, американцтың сөзін естіген кезде сразу деймін: «Біздің ата бабамыз айтты ғой бұл нәрсе осыны». Что мы делаем деп.